армысыздар, ардақты ұлттық арна көрермендері. Ұлы Әуезов айтпақшы, әдебиет ардың ісі, алайда ой түбінен көтерілген сөздің маржанын сүзбеске тағы болмай. Әдебиет әлеміне жол тартқан әр шығармаға ар биігінде тұрып баға беруде екінің бірінің қолынан келе қоймас. Осындай ардың жүгін, нардың жүгін арқалаған қазақ әдебиетінің тарифейі бүгін дара жолда қонақтан. Сонымен қарсалайық, Отан орденінің, екінші дәрежелі Барыс орденінің егері, мемлекеттік сыйлықтың егері, филология ғылымдарының докторы, профессор, академик Серік Қирабаев дара жолда қонақта. Қош келдіңіз, ата. Қош келдіңіз. Бәріміздің ұстазымыз. Қош келіпсіз, ата. 90 жылдық мерейтойыңыз құтты болсын. Бүкіл ел болып қуанып жатырмыз. Осындай тың, сергек, түк жүріп әдемі қартайған күйіңізде осы 90 жылдығыңызды қарсы алып жатқаныңызда бізге үлкен қуаныш. Бүгінгі хабарымызда зиялы қауым үшін, осындай хабарды күтетін көрермен үшін үлкен сыйлық болады деп ойлаймын. Оған кәміл сенемін, аға. Сонымен дара жол, 90 жылдық дара жол. Дүниеге келген жылыңызды еске алар болсақ, 27-ші жыл, 20-шы ғасыр. Совет үкіметінің орнағанына 10 жыл болған. Сіздің ауыл қандай ауыл еді? Ол ауылда нендей өзгерістер болып жатты? Қандай заманды басынан өткеріп жатты? Бала кезіңізден есте қалған дүниелерді осы жерде ақтарып отырсаңыз, аға. Менің туған мезгілім заманның ең бір қиын кезінің басталған тұсы болады. Кеңес үкіметі келді де елдің барды жоғын жинап алуға кірісті. Ең алдымен малы көп деген байларды тәркілеу керек болды. Кейін енді есімді жиған кезде әкем марқым айтып еді, бір қиын жыл болды, наурыз туа бастады. Бірақ наурыз бұрынғыдай кішкене жадырап туған жоқ. Қабағы қатал, сол елдің көңіл күйіне байланысты келіп туды. Сол наурыздың бір қара суық күнінде туып едім дейтін маған. Ескіше наурыздың оңында тұрдым дейді. Соған кейін мен өзім 13 күн қосып, қаттан етіндігімді білдіріп, алғашқа құжат алғанда 23 март деп жаздым. Содан кейін 23 март қалпындалығы аталып жүрді. Ал енді наурыз қайты айналып келген кезде, бұл кәдім қалықтық мереке ғыласық бетті. Наурыз мерекесінде. Сондықтан бүгінгі күндері ел наурызды мерекелеп кетіп, менің өзіме 23-ші наурызым тимей қалып жүр. Бірақ енді наурыздың аты наурыз, наурызға кіргеннен кейін, 90 қашып құтыладың айтын жерге келіп тоқтады ғой. Соныменен Голошокиннің билігі қазақ даласына кіре бастады да, менің туған кезім бір жағы жоқшылықпенен қабатта сатуды. Атаңыз қандай адамдар еді? Әулетте неше жан бар? Аталарым қарапайым қазақтың шаруалары. Азынаулақ малыменен күн көрген. Атамның әкемнің әкесі Қирабай деген кісі, Жақсыбай деген ісімен екеуі, бір 5-6 ғана малы бар. Соны екеуі қағажу етіп бірге күн көрген. Ал кейін Совет үкіметі кедейлерді, жоқ адамдарды қатарға қосамыз дегенменен, менің әкем, сосын әкемнің інісі
сол кішкене сауатын ашып, шаруашылықты білетін адам есебінде кішкене ел қатарына ілікті. Әйтеу үкіметке адал қызмет жасадығандығымен қалды, бірақ үкіметтің сол кездегі тәртібі бойынша біраз қалтырап, дірілдеп барып өткен замандар болды. 37-ші жылы Қирабаев Қалажаудың қалдығы деген газетте мақала шығып, Қарағанды пролетариат деген газетте бірді дірілдеп өткенбіз. Әкемнің інісі Жаман деген кісі, ол да колхоздың бастығы болып жүреді. Ол 13 ай түрмеге отырып, сосын 13 айдан кейін қылмысы дәлелденбеді деп қайтып келді. Жаңарқа Сәкен Сейфуллиннің ауылы, біздің туған жеріміз сол жер. Сол Жаңарқа жерінде бір колхоздан соң бір колхоз, бір совхоздан соң бір совхозда екеуі кезектесіп жұмыс істеп жүрді. Сол кезде айтады дейтін, бір райисполком председателі айтыпты, біздің ауданда артта қалатын шаруашылық болмауға да тиісті. Қирабайдың екі баласын кезектесіп жіберіп тұрсаңдар, соны қалпына келтіріп тұрады деп. Соның арқасында мен де сол кішкене көзім ашық болып оқып кеттім. Мектеп сол жергілікті ауылдың мектебі ме? Біздің ауылда мен мектеп оқыған жылы болған жоқ. 33 жыл 6 жасымда бардым. Жаман деген жаға ағамның үйіне барып жатып едім. Сабақ басталды. Ол кезде сентябрьден қай уақытта басталатынын, ауыстан қай уақытта екенін көп айыра бермейтін кезіміз ғой. Балалар сабаққа барып жатыр, сен қарап отырасың ба, сен де бар, деді ағам. Сосын бардым да сонда оқып қалып қойдым. Әкелерімнің бір-біріне зорады, қай үйде жүрсе, бала сол үйдің баласы болып кете береді. Ана өз үйіне қайту деген болмайды. Сонымен бірінші класта қазақ Жаңарқа ауданының Қарағаш деген жерінде, баяғы Шоңның Қарағашы деген жер бар атақты, Әбдірайым Шайхуддин деген мұғалімнің қолында сабақ оқып бітірдім. Алғашқы ұстазым. Енді жазда ауылға келдім, әкеме бардым. Әкеме бардым. Енді мен оқитын мектеп жоқ, оларда мектеп енді ашылайын деп жатыр. Сосын әкем ойланып отырды да, ауданның басына барып оқисың ба, деді. Оқиын маған бәрібір. Содан әкем барды да айтып, бір туыс сенімді адамның мен келісіп, осы менің балама жағдай жаса, сенің ақыңды мен жемейм, деп мені бірге орналастырып кетті. Солай мен өмір бойы, содан бастап кісейінді жатып оқыған баламын. Жаздың бір екі айында болмаса, қалған уақытта мен өз үйімде де болған емеспін. Мен өзімнің жеке жүріп, өз тіршілігімді өзім жасап, өз киімімді өзім тазалап ұстауға тырысып, сөйтіп тіршілікке қарай бейімделуіме осы жағдай қатты себепкер болды ғой деп ойлаймын. Өздігіңізден адам болып кеттім. Өзім адам болып кеттім. 43-ші жыл бітіруім керек еді. Ол кезде аттестат зрелости деген жоқ, жай аттестат. 9-ші класстың кезінде соғыс басталды да, сосын балалардың бәрін бұчыт қылып, ересектеуін әскерге алып кетті. Одан төмендеуін фузо мектебі деген шықты, соған алып кетті. Сосын... Ал сізге аттестат алмай-ақ мұғалім болуға тура келді? Өйткені біз 13 класқа барғанда адам табылмай, балалар жиналмай, 9 бала жиналдық. 9 бала бір айдай оқыдық. Районның бастығы келді бір күні. Сіздер оқу бөліміне барасыздар. Жағдай қиын, ауылдық мектептер жабылып жатыр. Балаларды оқытатын мұғалім жоқ. Сыра сіздерді ауылға жіберетін шығар, деді. Сосын келдік. Сіздер әрін бітірген таяған адамсыздар. Ендігі оқу Құдайдан, өздеріңіздің еріктеріңізбен оқисыздар. Сондықтан ауылға барып, сабақ беруге тура келеді. Сосын көктемде қайтып келесіздер, аттестатқа тапсырасыздар. Аттестатқа қалай тапсырғанымызды білмейміз, оқығанымызда шамалы ғой. Әйтеуір бір бөлмеге кіргізіп, оны мұны жаздырып,
сөйтіп барып баға қойып, қолымызға аттестат берді де, енді халық бұрағы қызметтеріне қайта барыңдар деп қоя берді. Біздің оқығанымыз шамалы ғой деп жатырсыз. Академик Серік Қирабаевтың мектептегі пәндері қандай еді? Бізде қазір неше түрлі пәндер бар ғой, информатика да бар, басқа да бар. Сіздер не оқыдыңыздар? Кейін болсынды ғой, біздің оқығанымыз баяғыда қазақтың тілі мен әдебиеті, орыстың тілі мен әдебиеті, тарих, география, химия, физика, математика, өзінің кәдімгі классикалық пәндер ғой. Кімнің оқулықтары еді? Енді қазақ тілі әдебиетінің Смет Кингсбаевтың кітабы шыққан. Сосын әдебиеттен Қажым Жұмалиевтің, Есмағамбет Смайыловтың оқулықтары шықты. Сосын орыс оқулықтарының барлығы аудармадан болатын кешелеп деген математиктің есімде бар. Сосын географияда орысша болатын қазақшаға аударып берген. Сол сабақтардың енді мен бәрінде жақсы оқыдым десем мақтанғандығым емес. Сонда ата, оқулық жазу, ұстаз болу, ол... Оқулық жазу, ұстаз болу деген біздің ойымызда жоқ қой. Ойымызда жоқ қой. Соғыс кезінде жағдай болды, үзіліп қалдым. Оқуға кеткім келеді. Оқуға басымнан құмармын. Мен әдебиетті де жақсы көретін едім. Бала күнімнен жаттап өскен көп дүниелерді едім, сосын тіл әдебиетке барайын. Біздің елімізде жаңарқа деген жерде әншілік, серілік, хисашылдық, дәстүр деген мейлінше кең жайылған. Сәкеннің ауылы ғой. Бізде Сәкеннің, Ілиястың немесе Мағжанның шәкәрімдердің аттары аталған емес. Ешкім атамайды. А бірақ солардың шығармалары ойын тойларда ылғи өлең болып айтылатын, қисса болып айтылатын. Мен осы күнге шейін осылардың бәрін жатқа білемін. Қалқаман мамырды, Еңлік Кебекті. Осы сөзге дәлеліміз бар. Экранға қараңыздар, қадірлі көрермендер. Бізде еш уақытта өлең жыр соғыстың қиын кездерінің өзінде, ел жылап атқан кездің өзінде өлең жыр деген болмай қалған кеш болған емес. Сондай кештерде біз Сәкеннің де, Мағжанның да, Шәкәрімнің да поэмаларын қисса қып оқитынбыз, айтатынбыз. Өлген адам болады көзден таса, өлдешті деп оны ешкім ойламаса, ол өлгенмен орнын жоғалмайды, ескіріп керек түсін ұмытпаса. Ақыл дегенде неге егілі дән суарылса, бітеді оған да жан, ақылдың өні өскен зорайымағын нәрседен көрген білген ғибрат алған. Ту тіккен тобықтының қолбасшысы Тоқтамыс Жуантаяқ деген кісі, жақыны жамағайын сол кісінің бар екен Кебек деген бірінісі. Ол Кебек мықты болған жас басынан тоқаңды тастамайды өз қасынан, жасы кіші болса да жауға өткір деп несі базартып көрген жолдасынан. Жақын үшін өлімге жанын сайлап, тұрмайды соғыс десең қойса байлап, жауға мықты болғанды жанға деп те үлкенменен кішіні ағатайлап. Бұсының ең бір керемет нәрсесі бұл үшінің памет. Мен мысалында білем мұна Ахмет Байтұрсынды мұттымды ақтыған кезде мен бұл үшінің консультация жасадым мысалында. Бұл үшін сонда талай нәрселердің барлығын, мұна қағазда жоқ нәрселердің барлығын жатқа жақсы біледі екен, бұл бір. Екінші мысалында Секеннің бір айтатыным, мұна қазақта о заманда бір Бір жағынан бұлай қараған уақытта мүмкін қазіргідей дамыған оқу жоқ шығар. Но бірақ қазақтың балалары ол кезде памяттері керемет. Солай ғой. Жадысы керемет еді. Ол бір. Екінші, мынау қазақтың балалары фольклорды керемет білген. Ол кездегі шалдар, ол кездегі кемпірлер баяғы мысалында қысалардың барлығы жатқа сөгіп әңгіме қылып айтып отыратын мысалы. Енді мен кейінгі болғанмын ғой. Но бірақ біз де мынау егін басында тұрдық. Соған 7 шақырым жерде біздің мектебіміз. Соған келе жатқан уақытта балалардың барлығы әнмен айтысады. Балалардың бәрі жұмбақпен айтысады. Обязательно бірінде-бірі мысалында міндетті түрде ертегі айтылады мысалында. Содан кейін жаңа ол кісі өте жақсы айтты мысалында. Мынау үлкен адам сол жаңа ол кезде мысалы Шәкәрім жөнінде, Мағжан Жұмабаев жөнінде жаңағы білмейді ғой халық мысалында. Соғыстан келген бір жігіт алып келді мына қалқаман мамырды.
Соны уже біз 8-ші класс оқып жүргенде әлгінің барлығымыз бірімізден бірін көшіріп. Бірақ бұның қарлығын айтатын да қалықтықы дейді, бітті қалық. Содан кейін тіпті өлеңдер айтып жүрсің, қарасақ өлеңдердің көбі мысалы Ахмет Байтұрсын менің ең жақсы көретін өлең болатын мысалы. Соның бәрі сол кісілердікі екен. Қалық айтып сол жоғалмаған сондықтан. Біраз екенің айтып кетті ғой, мына жаңарқада сал серілер, ақындар, күйшілер көп болғанда ол шынымен де солай. Сол Секенің тұсында мынау Сартбастың түскені деген, Төлеубай сал деген керемет ақындар болған. Олардың бәрі Сәкен Сейфуллин сыйлаған. Енді Секен өзі жақсы біледі ғой, ол кісілердің шығармасын да бұл кісі жақсы біледі. Әдебиетке келуі сонымен айналысып кетуіне сол жаңарқаның бірінші топырағы, екіншіден әлгі сал сері ақын жазушылар қатты әсер етті ғой деп ойлаймын. Ал енді Секеңдердің әсерімен өзімізді кейін қолымызға қалам ұстадық. Бүгінгісті оқуын оқып, 53-55 жылдар оқыдым. Ол кезде қиын кез алып, репрессияның үшінші соққан кез, Қажы Жұмалиев, Исмағұл Исмайылов, оқулықтар бәрі жабылып, сол кезде сен ағаңдар, бұл 20-ның озақ бұзағында жігіттер, ең ауыр салмақ осы кісілерге түсті. Жаңадан оқу жазып. Және ол кезде қалай, ана репрессия ұшырағандарды ататау болмайды. Сол кезде сен ағаң қасында оқулықты қирабайып, нұрқатып, қамтылып деп тұрады. Сонда бұл кісілер жиырмада жаңасқан жігіттер. Міне сол қарап отырсам, сол оқулықтар кейін түзеліп келіп, 30 шақты рет шықты. Сен ағаның кітап оқулығы бойынша бірнеше ұрпақ оқып шықты сынап келді. Біздің ұрпақ, менен кейін ұрпақ, одан кейін ұрпақ оқып шықты. Сонда бір ағаның сен ағаң ғалым болдым біз. Ол ұстаз болып шығады. Ұстаз, иә. Сейд ағамыздың сөзімен мінекей студенттік шаққа да келдік. Жаңа Алдан ағамыз айтқан сол бұлақтан сусындаған дарынды жігіт. Сейд ағамыз оқуға келгенде сізді алғаш кім қарсы алды? Емтиханға мен қатты дайындалдым. Біраз жыл қарайып келдім. Сондықтан қайткенде есілдетін оқу болып келді. Бөгден нәрсеге көңіл бөлген емеспін де. Қыздарыммен қыдырып айтып та паркке барғанда күндерім жоқ. Бала кезімде әдетім ерте тұрамын. Сосын сағат 8-де барып бірінші партаға отырамын. Сосын қай мұғалімнен аузынан шыққан сөздің барлығын түгел осы жеткізіп жазып отырамын. Қалменен қалған дәптерлер қазір әлгі қалың дәптерлердің өзінің біріне бірін тіптеп тіккен мынандай үлкен екі дәптерден болатын. Аспанжаров деген кісі оқыған екен логиканың оқулығы қазақ тілінде жоқ болатын. Сол менің конспектім оқулық болып жүрді. Сондықтан соны Аспанжаровтың бір баласы анашылары осы әкесінің мұрасын жинап сол менен келіп сұрап алып кетті. Осындай менің дәптерлерімнің өзі оқулық болатын. Қасиямын доктор диссертация алып келді Мәскеуден. Сонда история қазақстанского языка и диалектологи деген монография менен қорғады. Ол диалектология деген қазақ тілінің тарихы деген ол кезде совсем жоқ дүние, бірінші рет ашқан адам сол. Соны партаның ең алдына Сәкен марқұм өзі сұмдық ғалым адам еді. Сәрсен ағам жүріп деген кісі. Бірақ лекцияны соңында ескушын оқиды. Бірақ оның маған лекциясының оқу мәнері емес, айтқаны керек. Құнды дерегі керек. Сондықтан мен соны лекциясын түгел кітап қып жазып шықтым. Соны Сәрсен кітабы шыққанша Сәрсен қайтыс болып кетті, кейін кітабы шықпай қалды кезінде. Соны тілден емтихан тапсыратындар, кандидатский минимум тапсыратындар ылғи менің оқулығым жаңа қолжазбамды алып пайдаланатын. Әмеди Хасен деген. Сен аға, бұл не деген оқыптылық? Шешем ерте қайтыс болды, бірнеше шешенің қолында болдым. Сосын өзім жинақы болып жүрдім. Сондықтан да мен ол жағына мейлінше пунктуальный болатын. Мына жаңарқадан келгенде Алматыға үйренісу оңай болмаған шығар. Бір нәрсе себеп болды да 47-ші жылы
менің әкем Алматыға келіп кетті. Әр нәрсенің себебі бар ғой. Алматыға келіп кеткен уақытта елдің кейбір адамдардың барлығы жарқалықтап іздейді ғой, өзінің жерлестерінен кім бар. Сәкеннің інісі мәжітті тауыпты. Сосын тағы басқа осы әлияның шешесімен кездесіп қалыпты. Бұл кісілерді сол елден көшкен ғой. Бұнда семьясы үлкен, қолын көрген, ауқатты адамдар болған. Я соны кездесіп, ескі таныс замандастары ғой. Я сөйтіп солардай тауып келді. Сол маған келгенде айтқаны, енді қайда барам деп ойымдайтын ешнәрсе жоқ, өз ішін оқығың келе ме? Ішін оқығың келсе, мәжіттің үйіне бар да, түс, сен арғай көмектеседі мәжіт сұсын оқушын. Сөйтіп мен бірінші рет Сәкеннің інісі мәжіттің үйіне кеп түстім. Және Сәкенге барар жол сол жерден басталған. Мәжіт деген кісі мейлінше қарапайым, кішіпейіл, бауырмал, ылғи шетте жүріп кетіп болған адам ғой. Сол мәжіттің көмегімен Алматыға менің алғаш келуім сол. Каспийге келдім, Каспийге келіп документімді тапсырдым. Документтің өзін 5 жыл жатқан жаңағы өзі зорған аттестаттың өзі бір шамаданның ішінде қалықпай, оны тышқан жақпай, біраз жері ойылып түсіп та осы сағатында бар айтып жазулар бітін екен. Толыбеков деген директор бар екен, алып келдім тұра, оқуға түсетін күні келіп. Мен оқи алмай қалған баламын, оқу іздеп келдім деп едім. Қарап отырды да қарағым-ау мынаған не болған деді. Бұл айттым, мен аттестатымды мен қызмет істеп жүріп, апайдың үйіне қойып кетіп едім. Сонда тышқан жепті, бірақ жазу бүтін екен. Сол аттестатым әліңге шейін ісімде тігулі. Сол көзі де Секен марқым қарқылдап, бір жақсылап күледі болатын, күлді де жарайды оқыш енді деді. Содан Секен орыс оқиды лекцияны. Ең соң мен қызмет істедім, доктор болдым, өстім Секен қарамағында. Секен өзі пенсияға кетті. Пенсияға кетіп бірет айтқан соңғы жиналысқа, қоштасу жиналысына сөйлеп, Секенің мені оқушы қылып алғанын, содан көмектескенін, мен сіздің сабағыңызды ақтаймын деп, тырысып орысша сол сіздің бес алып едім ылғи. Мынау менің зачетный книжкам. Зачетный книжкам бермей қойғам. Өйткені баяғыда Сәбит марқұмның бар айтқаны бар еді. Горький қол қойған жазушылар одағының билетін айырбастағанда бермей қалдым деп. Сол сияқты Фадеев қол қойған билетті мен де бермей алып қалғам. Сосын есіме түсті, осы көптеген мұғалімнің қолы бар. Зачетный книжкада осыны алып қалайыншы деп бермедім. Сосын келіп менен сұрап еді, ана әлгі сыбылдың ведомосқа керек деп, декан айтты, оның бәрі бес қой, несін әуре қыласың, қоя бер деді. Сонда мен құтылып кеттім, соны Секенің аттестатымды қолын ұстаттым. Мен өмірімде көп адам көрдім, көп адам мен әңгімелестім, үлкендері де, кішілері де ылғи жақсы адамдар, ылғи ғибратты адамдар. Сіз дегенде аға, әрине ойға оралатын есімдер сіздің ұстаздарыңыз Мұхтар Әуезов, әрине Зақи Ахметов, Қажым Жұмалиев, сол кісілер жайлы де айта отырсаңыз. Қажекең бейшара мелінші сынды жақсы өретін, жаңағы өлеңдерді жаттатады оқиым. Маған көсек сәбі тапсырмызы құлақта Махамбет келді. Махамбеттің несін анамына әңгімесін қойып, біраз өлеңдерін жатқа жүзетті. Ана Гектің бірісі де әтті, мұның алдында біздің студенттер осындай деп қоқиып қажекен, ана менің Махамбетті айтып шыққады ма, сөйтіп қалды. Мұқаңменен мен ертерек байланыстым, мен сыншы болып бастадым да сынға араластым. Сонда Айқын Нұрқатып деген жігіттер екеуміз бір оқығанбыз. Сол активін есінде біз көп жазып жүрдік. Сонда жазушылар одағының бір пленумында осы сыншы деген бізде жоқ. Әрбір өскен әдебиеттің өзінің жанры болу керек. Ол жанрдың өзінің кадрлары болу керек.
мен мына Айқын мен Серіктің осы бірыңғайсында қызмет істеп жүргенін жақсы көремін деп екеуміздің шөлік рекомда түсе берген кісі мұқаңа. Соның артынан академияның Қазақ совет әдебиетінің очерктері деген кітабы шықты. Сол кітаптың бір тарауын маған ұсынды. Мен соны жазып шықтым. Соған риза болды. Содан кейін сөйтіп жүрген ата қажекеңда кетіп ұсталып кетті. Мұқаңда кетіп қалды. Мен дайын диссертациямды қорғай алмай жүрдім. Онда әдебиеттен екі ақ доктор болатын Жұмалиев пен Әуезов екеуі болған. Екеуінің де дағдыланғандай болғаннан кейін енді басқа оппонент жоқ. Сен Аманжоловты оппонент қылып, Айқын Нұрқатып қорғап еді, оған вак придирки жасап әйтеуір өткізді, кейін артынан біраз әуреге түсірді. Сөйтіп жүргенде құдай айдап Мұқаң қайтып келгенде ғой. Қайтып келгенде сәлем беріп барып, мұқасыз тосып жүрмін, қорғай алмай жүрмін. Ой, әлі қорғаған жоқсың ба? Деп Мұхаммаған аппен бірден. Расында да Секенің уақытында, біздің жас бала күнімізде, мынау сыншы деген үлкен құрметті болатын. Себебі жұрттың барлығында, мысалы, Белинскийдің, Добролюбовтердің авторитеті керемет қой, солай қой. Сол сияқты біздің қазақты жаңағы Есмағамбет Исмайылов критик, одан кейін мысалында мынау Секең сыншы, одан мынау Белинскийге еліктеп, мысалында оның ішінде идея, философиялық ойлар, содан кейін қауым уақыты солай қой Секең сіздер. Қазір бір өзінің сынын қарайтын болсаң, соны оқуың келмейді, мысалында дейік. Біз Серіға дейміз. Серік Қарабаев деген ғалымды Серіға дейміз. Ол мен емес, оны айтқан. Зейнолла Қабдолов Серіға дейтін. Міне оқуды бітіргенге, оқулық жазғанға шейін келді. Сол кезге шейін бұл кісі талай адамдармен кездесті. Талай қиын жағдайларға түсті. Талай адамдардың қиянатын да көрді. Жақсылығын да көрді, қиянатын да көрді. Бәрін көрді. Бірақ алдында айтып отыр ғой, менімен кездескен адамдардың бәрі жақсы адамдар еді. Көрдіңіз бе? Міне. Серіғаның болудың өлшеуіші осы. Өзімен кездескен адамдардың бәрі жақсы адамдар санайды. Жақсылығын ғана көреді. Жақсылығын ғана көреді. Жаңа Мұхтар Әуезов кетіп қалып, мен кандидаттық қорғай алмай жүрдім дедіңіз. Ол кісі қайтып келгеннен кейін ғана барып қорғадыңыз, иә? Сіз көрген Әуезов, қудалаудан кейін сіз көрген Әуезов, сағы сынған Әуезов пе еді? Қандай адаммен тілдестіңіз? Әуезов рухы мықты кісі еді. Әуезов қиыншылықты да қалай көтерді деймін де. Осы кәдімгі өзінің дене бітімі қандай биік еңселі болатын болса, дәл сондай мен көтерді. Кішкене қиналған кездері болды, әсіресе Абайда жөндегі дискуссияда осында сондай шаршап шықты. Әйтеуір Мәскеуге қарай кетіп қалғаннан кейін барып бетін саяқтан түзеп алды да бүкіл мәскеуліктер ара түсті. Фадеев араласты бұл мәселеге, Тихонов араласты. Сосын барып Қазақстанда өзгеріс болды. Пономаренко мен Брежнев келді де Пономаренко қабылдады Сәтбаев екеуін. Сөйтіп екеуіңді елге қайтыңдар деді ғой. Екеуіңді елге сөйтіп қайтып келді. Ал келгеннен кейін бірінші депутат боп сайланды. Сол мені естелігімді жаздым. Жарықтық марқұм сол тұста өзінің бір бабында жүрді. Ұстазыңыз жайлы айтқан сөзіңіз бар екен біздің бейнеқорда. Соны берейік қазір экраннан. Мұхтар Әуезов 52-ші жылы мен Жазушылар одағына мүшелік өткенде сөз сөйлеген кісі. Бағана еткем жоқ. Сонда мына алғашқы мақалаларымыз бен біз Айқын Нұрқатып екеуміз өттік 52-ші Жазушылар одағына президиумда. Сонда мынау өскен әдебиеттің әрбір жанрының өзінің кадрлары болуы керек. Біздің мына сын дегеннің қазір тұрақты қадыры болмай кетті. Кешегі Есмағамбет, Қажым, Бейсенбайлардың барлығы қазір жоғары мектепке кетіп қалды да сын жазуды қойды. Мынау Айқын менен Серіктің екеуінің осы бірыңғай сыннан бастап жүргені маған ұнайды деп Мұхаң марқұм біздің алғашқы мақалаларымызды оқып, сондай батасын берген.
алғашқы романның авторы Спандияр Көбеевті кандидаттық диссертацияңызға арқау еткен екенсіз. Жаңа осыған байланысты ағамыздың ұқыптылығын Сейіт аға тағы бір айта кеткісі келіп отыр. Мен таң қалдым. Сыраватымын 59 жылдан бері мен. Үнемі қасындамын. Аз емес қой. Көп жағдайын білем, әңгімелесіп сырласып та жүрдік. Соны бір айтқан жаңағы Спандияр Көбеевтің кітабын ішеде жоқ, әрең тауып оқыдым ол өзімде. Ақсақалдың өздері болмаған, керек болса. Ақсақалдың өзіме кездестім ғой, тіркесінде қатты жазысып тұрдым, артынан кездестім. Көбеевтің өзіменен қолында өзінің бір жол қағаздары болмады ғой. Мен оның кітаптарын, жаңа кітаптардың барлығын машинкаға бастырып, бір-бір дадасын өзіме әкеп бердім. Біз үшін сақтап әкеп бердім. Тәрбиені кітабында екі бет түсіп қалған ғой, жоқ. Соны басқадан табып алып, көсіріп, әдемілеп, анаға тігіп, содан кейін кітапханаға тапсырған ғой, ұлттық алып біздің пушкин кітапханаға. Сарбаевтан үйренген төте жазуын бір еді, осында Шорадан әкесі Шамали деген ұстазымыз болған, бізге төте жазуын үйреткен. Сосын ол әріпті де әдемі жазуды үйретуші еді, сол бар өнерімді салып, соны кітаптың арасына кеп, төрт бет екі қағаз тігіп бердім осы кітапханада. Отырар кітапханасына біраз кітап тапсырған екенсіз. Осы жайлы да бізде бейне материал бар, көрейік. Қазақ өз тарихында үш алфавит қабылдады. Сонда жұмбақ, жалау, сәбит бұған. Өсі күнге дейін Ботагөздің көрі жұмбақ жалаудың көркемдігін жоғары бағалап, сол кітап үшін сүйсініп жүретіндер бар. Ал әдебиет үшін бұл үлкен талдау танымдық кезең. Осы 40-шы жылмен бүгінгі күнге дейінгі аралықтағы 80 жылдағы қазақ әдебиетінің майданында қалам ұстаған жазушылардың еңбектерінің барлығы да қамтылған. Сондықтан да өзінің бүкіл ең қымбатты асыл досын, ар ұжданыңды сақтататын білім ғана деп ойлайтын академик Серік Қарабаевтың және академик Бейсенованың бұл мемориалдық атаулы кітапханасы бір кітапхананың жүгін артады. Сол үшін де білгенін өзінің үйінің төрінде ұстаған академиктер ендігісін 90-ға келген жасында толайым жұрт көрсін деп беру, бұл оңай жомарттық емес, ақылын бөліп берген жомарттық болып есептеледі. Бұл кітап қоры әуелде 3400-дей болған, осыдан бір жыл бұрын қайтадан толып тұрды, қазір 6000-нан астам кітап қоры бар. Әу баста ол кісі кітабын қиымады. Осындағы бастаманы көріп, шындығында да Евразия университеті осы ғылыми әдебиетке мұқтаж екенін көріп, өзі дәріс бергеннен кейін бір күні айтты. Әй Тұрсын, мен сенің айтқаныңа көзім жетті, сендім. Бір адамды жібер, Алматыдағы кітапхананы көшіріп әкет деді. Сонда Бақыт Шамал Ерманова, Оразхан Елғазықызы екеуі барып, бұл кітаптарды бір ай буып, түйіп, тізімге алды. Сол кезде ағамыздың жан серігі апайымыз, академик
Әлия Бейсенің қызы да өзінің жиған деген кітаптарын берді. 6000. Әлекен, біздің бір көршіміздің үйінің тұсынан өтіп бара жатып, қорасының ішінде шашылып отқан кітап көреді. Қайтыс болып кеткен, балалары ие болып отырған жоқ әйелі қайтыс болып кеткен, әлгі кітап жетімсіреп жатыр екен. Анаған жан ашыған, сосын маған келіп айтты, мен саған бір нәрсе айтайыншы. Осы мынау қазақша кітаптарды қазір біздің балалар оқи да қоймайды. Оның үстіне мына қазақша ғылыммен байланысты көп еңбектер бар. Осыларды өткізу керек шығар. Анау тұрсын сұрап жүреді ғой деді. Сосын әлекен айтса, мен бұл тара қоймаймын өзі. Жасыратын жоқ. Соны жарайды, тұрсаға бір жол алып кетті. Ол 80 жылдық кезінде болады деді. Біз қалғанын досы немесе тұрсынға беріп құтылайық. Оны аяғын бердік. Мен осы жерде отырғаным, осы кісілердің бір керемет философиясы бар. Ол өзінен кейінгі інілеріне, сіңілеріне жол ашу. Өздері сол келісіп алған ғой деймін, отбасында отырып. Біз осы сүйтейікші деп. Тек кітап қана жинамай, інілерімізді де, бауырларымызды да жинап жүрейікші деп. 89-да мен Алматыға келгенде, ең бір жақсы Айуын Алақанға түскенім осы Серіған Алақаны. Қандай жолыңыз болған? Тура, керемет. Содан кейін де Серіған ғой, бірақ та мен Әлия апамыздың кемеңгерлігіне таң қаламын. Осы танысқан күннің ертеңінен бастап Әлия апамыз екеміз өте туыс болып кеттік. Менің ана жерде бір, мына жерде бір сүрініп, қабынып жүрген нәрсеме қолын беріп, бұл кісілер ол кезде енді кәдімгідей билікте, біз жаңа келіп жатырмыз, ғылым кандидатымыз, Алматының ойқыс шойқыштерін білмейміз, кейде байқама бір жерге түсіп кетеміз, бірдемені айтып қоямыз. Сонда маған ұстаздық жасаған, менің ұстазым орнатырған Сераға. Ұстаздық жасады. Осы, содан кейін ойлайын таң қаламын енді. Біз Жезқазған сияқты мынау Алдан мырза сияқты бір жерде емес, біз туысқандығымыз жоқ. А сөйтсем біздің туысқандығымыз біздің қазақтығымыз екен. Оны кейін түсіндім. Иісі қазақ деген адамға қол ұшын беру Әлия Сәрсенова мен осы Серағаңның бұл азаматтық парызы екен. Өзі сондай адамдардан жақсылық көріп өсті ғой. Бір күні Мұхтар айтыпты, Серік, менімен бірге бір қонаққа барайықшы, менің аспирантым шақырып отыр деп. Содан бұл кісі сәпсем жақсы ол кезде. Жай барайық деп. Жанында Валентина бар екен. Сон кіргеннен кейін жұпыңдың ана аспиранттың үйі дейді. Сонда Мұқан кіргенде айтыпты, Валя, какая у них квартира деп. Квартира не бір, бірақ оны білмейді. Жұпыны ғана. Жұпынды. Сонда әлгі балкондар болшады кішкентай. Сон сол жаққа шықты дейді, Мұқан өзі әзір сиіп тұр дейді. Валя, какой тут у них балкон деп айтады дейді. Балкон, балкон емес. Енді содан кейін әлгі дастархан басына отырайық дейді ғой енді. Серағаның көзінде жас жұпынды дастархан. Онда келіп отырып айтты дейді. Валя, какой у них дастархан богатый деп. Богатый түгілі жоқ дейді. Сонда ана адамдарды мақтау, адамдарды өсіру. Еңсесін көтеру. Еңсесін көтеру. Соны бұл кісі ұстазы Әуезовтен алған. Енді біз алып жатырмыз бұл кісі. Бұқан бір үйге кешігіп қапты қонаққа. Бұрын келіп отырғандар сырлы орын бере қоймаған шиновниктер қойылғай. Сосын ана үйдің есі қысылып, Мұқа төменірек отырып қалдыңыз ау дегенде, Мұқан айтқан ғой. Іштен бітпейді қарағым. Мен отырған жерімдің өзі төр ғой депті. Ана халықтың көңілін көтеру, адамның көңілін көтеру, адамға жылылық жасау деген Мұқаңы да керемет еді ғой. Қандай ғанибет. Енді мынау естелік айтып отырмыз ғой. Менің әкем Зейнолла деген кісі секен білуге тиіс үлкен ұстаз болған, мұғалім болған адам. Енді бәріміз де студент болдық, мектепте оқыдық. Сонда сол кісі бір рет маған секен дүлгі қылып еді. Енді анау шығарма жазады ғой мектепте.
Сонан Секеңді мұғалімдер оққанда мұнадай шығарманы жазу мүмкін емес. Бұл бала көшіріп алған дейді ғой. Сосын барлығы жиналып, ақылдасып, жоқ, мұнадан қайттан жаздырайық. Егер турасында жазып шығатын ба, сол бұл бала онда бұл бір керемет талант болды деп. Секеңі қайта жаздырғанда тура айнытпай, бір әрпінде түрінде айтмай, солай жазып беріп деп, маған бір әңгіме айтып еді. Бүгісінің енді жаңа есте сақтау қабілеті құптылығы. Екінші әңгіме естігенім Ақсел Сейдімбек деген ағамызды бәріңіз білесіздер. Соғысы бір әңгімелесіп отқанда айтады, мына мен жаңарқадан келген балаларымыз дейді, студенттердің қай бір жағдайы болады. Сосын мен топырлап Секенің үйіне барып, бізді осы қарнымызды ашырмай, осы Алматыға сіңдірген екі адам болса, біреуі Әлия жеңгеміз, екіншісі Серік ағай деп тамсанып айтып отырушы еді. Ағаның үлесі болды, береке деген. Екеуміз жақсы дос болдық. Ол кезде бұл кісілер екі комнатаға түсіп, сол жағы береке ағай ол шай ішейік дейді, барамыз. Сонда ол кісі... Біздің үйде шай ішек бар, шайнек оттан түспейді ғой. Әлия апайдың... Сонда біз жоқ кезде береке кеуге барып... Шай ішеміз. Әлия апайдың анасы бар, ол кісі. Барсақ, ой, береке шырағып келді, бұл бала келді. Шайнек ала жүгіреді, ана кісінің кеңдігі. Үлкен кісіде қарсы алып, отызып қойып, бізге дәмтедік. Біз кәдімгі өзімізді үйіп жатқанда болды, талай рет бардық. Мынау Серік ағаның бір үлкен бір қасиетін қазір біз міндетті түрде айтуымыз керек. Бұл әдебиет деген өзі қым қиғаш нәрсе. Бәрі данышпан, бірін бірі мойындамай, содан кейін кішкене жер жерге бөлінетін бар бізде қазақта. Соның бәрінен Серік ағаң биік тұрды. Осы мен білетін Тұрсынбек Кәкішев болсын, Заки Ахметов болмасын, Зинна Қабдолов болмасын, қазіргі жүрген үлкен екі шалымыз болмасын, соның бәрі ортақ, бәрі Серік ағаң дейді. Әдебиеттің тура биі десеңші. Сондықтан бұл деген нәрсе, бұл үлкен мәселе. Әдебиет болмаса, әдеби сана болмаса, әдеби сын болмаса, соны жүргізетін адамдар болмаса, ол елдің әдебиеті көркеймесе, бұл елдің болашағы болмайды. Саясаттың, идеологияның алдында әдеби сана жүреді. Біздің бай әдебиетіміз болғандықтан, сол бай әдебиетті жасаған осы Серған сияқтар болғандықтан, біздің кейін саясатымыз бәрі аяғын алып жүріп кетті. Бұл жағдай сіз қараңыз, орыстарда солай болды. Алтын ғасыр деді, күміс ғасыр деді, содан кейін барып шықты. Әдебиеті дамымаған ел, ол дамымайды. Ал енді сол әдебиетке қызмет еткен Серған сияқты азаматтар болғанда, енді оған қол соғу керек. Әдебиеттің, қазақ әдебиетінің сырлы Сәкеннен докторлық диссертация қорғаған. Сыр сандықты ашып қара сырласым, сым пернені басып қара жырласын. Сұлусың да перне өені жырайтар, көңіл ашар терве өені сырайтар. Дәл осы жерде, аға, мен өзіңізден Сәкеннің бір өлеңін сұрасам. Арқаның кербес сұлу көкшетауы, дамасы сұлу бетінің жуан жауын. Жан жақтан ертелік аш бұлттар келіп тұрадық, бірік бетіге сіз сауын. Тамаша. Ал енді Сераға, біздің сізге жасаған сыйымыз болсын. Ортаға Айтбек Нығызбаевты шақырам. Тағы да Сәкен, Сейфуллин, тау ішінде. Тыңдайық. Ақтай көңәрентіп өліңдеті. Астымда ақ бозатым сылаңаға жалтақтап қолақтарын еліңдеті.
ақ ұзат менігі тұлпарым, шалқыған көңілі сұңқарым. Көкірек кере жұттым мен ауаның жазғы жопарын. Ау, сөмбіліше тәй сөзің, қара көзің, белгейсің келгенімді жалғыз өзің. Ән салыдым, есіп майды қалтып шырқап толқып баяулатып. Толқындай маңғы балығын әнімді естіп, таңдарсың кірпік қақпай ояу жатып. Ұзататым қояндай, еркелеп басар аяңдай, тербеді даусым даланы, дыңылдап қалқып баяулай. Ау, сөмбілшеш, тәттай сөзің, қара көзің, белгейсің келгенімді жалғыз өзің. Белгейсің келгенімді жалғыз өзің. Ал енді қазір мынау нені бастадық қой, спондер көбейіптен Сәкен Сайфуллинмен, Ғабиден Мұстафинмен. Мысалында мынау 20-шы ғасыр деген, бұл оңай ғасыр болмын. Бұл ғасырдың бәрі де, бұл ғасырда үлкен жақсылықтар да бар, қиыншылықтар да бар. Біз осы ғасырда қазақ халқы бүкіл ғылымын жасады. Қазақ әдебиеті осының барлығын жырлады, көрсете алды. Сонда біздің әдебиеттің әкелгені жаңа адамдар да келді. Жаңа образдар да келді, жаңа кейіпкерлер, жаңа психология келді, жаңа құндылықтар. Секеңнің жазбаған жазушы жоқ. Әр қайсысын толық түрде жазып, осының жаңағы әлгі әлия географиясын жазса Қазақстанның. Бұл кісі бүкіл әдебиеттің, мысалы, соның рухани энциклопедиясын жазған. Біз әдебиетке келген кезде біздің жазушыларымыз алды кетіп қалған, артында тірі қалған Мұхтар Сәбит ғабит, бұларды жылсыз естіген жоқ. Жазушыларды өсіретін, жазушыларды көтеретін, оны халыққа жеткізетін жылсыз ғой. Сондықтан біз жазуды ең алдымен осы үлкен ағаларымыз жөнінде жазудан бастадық. Кешегі Айқын Нұрқатып та осыны көп жазды. Екеуміз сол кезде осы бір оқылық бір істедік. Сондықтан да әлгі Айқынның Мұхтар жөнінде жазып, мен ғабит жөнінде жазып, сосын Тахауи ғабит жөнінде жазып, бәрімізді соны мұхан ұйымдастырып жүр. Тайыр бар, әбілінде бар. Осылардың бәріне ең құрмаса бір-бір жылсыз айтып шығу, бір парыз сияқты көрінді бізге. Бұл кісі Сәкен Ақталған спондер көбейіпті бірінші рет ашты. Таза ғылыми тұрғыда спондерді бірінші рет ашты, танытты спондерді. Сәкен алға сақталған кезде алға Сенбек жазып тағырды бірінші танытты Сәкенді. Мына Жүсіпбек Аймауытов аталған кезде алғаш танытқан осы Сераған. Мына перестройка кезінде
Ақтай бастады қой бәрі. Жолда үлкен дұрысты бастаған сераға. Өзбекелдерінен ортақ комитет қалып барды. Содан маған тапсырды, осы бұстардың құжаттарды қарап отырады деп. Сераған соң бәрін жаңағы Ақаның кітаптары, Мағжанның кітаптары, Жүсіпбектің кітаптары, Москва, Ленинград, әртүрлі архивтерді тапқызып, соның бір күні Сераған келді мен ортақ комитеттен. Өзбекелдерінен келіп, 20 жылдан алып қабылдаған бір 15 шақты қаулы бар болды. Біздің әдебиетке, өнерге қарсы сұмдық. Соны айтып, соны өзбекелдерімен шақырып алды да, Серағанмен бірігіп, осы қараңдар деп, бір қаулымен біз 12 қаулы жоққа шығардық, иә, Сераған. Жәкен сол комиссар болды, төрағасы болды. Алғашқы ақтау көтердік. Шәкәрімді ақтауды, Ақанды ақтауды. Ең қиын деген бізге Міржақып болды десеңіз де ме? Міржақыпты ақтау қиын болды. Содан азат көп түсіп жатты. Амангелді өлтірген, үйткен, бүйткен деп. Сонда осы мына Жәкен осы Серағандар комиссияда сөйлеп, соларды алып шықты. Мылтықсыз майдан деген сол майданның қайсар сарбазына. Қазақстан жазушылар одағының сыншы секциясын басқардыңыз кезінде, иә, Сераған? Ұзақ жыл. Иә. Бүгінде осы одақтың ақсақалдар алқасына төрағалық етесіз. Сол емес пе? 60-шы, 70-шы жылдардағы сіз айтпақшы дүмпу, толқын туды. Енді бүгінгі әдебиетке келер болсақ, дәл сондай толқын бар ма? Сыншы ретінде, Сераға, сіз не айтар едіңіз? Қазір жаман өзгеріп кетті. Біреудің әдірісіне біреу үшін айтсаң, көргішін өкпет етті. Сондықтан ел осы күні жаманаттан қашып жүреді, сөзден қашып жүреді. Сондықтан мақтаса мақтап жатты, мақтамаса әнтін жоқ қоя салады. Сондықтан да сын деген әлсірек бітті. Мен мына жерде бір сөз айтайын. Міне толқынның өкілі жанымызда отыр. Енді осыдан кейін бар ма деп сұрақ қойдық қой. Әрине бар. Жақсы толқын бар. Сол толқынның біреуі міне осы Дихан Қамзабекұлы жанымызда жүр. Соның қатарластары қазір жақсы өсіп келе жатыр. Ал Диханнан қарасам, одан кейін бір жастар шығып келе жатыр. Мына Аманжолдар Диханнан кейінгі шыққан толқын. Мына Аманжолдар ақындар. Ал ақындар сыншы емес деп кім айтты сізге? Ақындар, мынау айтыскер ақындар сыншы емес деген сөзді сіз қабылдай аласыз ба? Сынның көкесін жасап жүр бұл кісілер. Сол кісілерге сөз берейік олай болса. Сынның көкесі бұлар. Серағаң дүниеге келген Жаңарханның баласымын. Менің анам осы Серағаңмен бірге өскен. Жастайынан. Енді мен жас кезімнен бастап әдебиетке жақсы бейім болдым да, бала кезімде анам жиі айтатын еді, егер сабағыңды жақсы оқысаң, ертең өскенде серік нағашың секілді ғалым боласың деп. Періште әумин деген болу керек. Кейін мен жаңағы университет бітірдім, аспирантура, докторантура бітірдім. Мына Еуразия ұлттық университетіне келгеннен кейін докторлық диссертациямды қорғағанымда менің оппонентім жаңа Сераған айтып отыр ғой, Серағанның оппоненті ұлы жазушымыз, заңғарымыз Мұхтар Әуезов болса, менің докторлық диссертациямның оппоненті академик Серік Қирабаев болды. Енді осы мына бүгін менің қасымда оң қанат, сол қанатымда айтыскер ақындар отыр. Біздің Серағамыз әлгі жігітке жеті өнерде аз дегені секілді. Білесіздер, 20-шы ғасырдың өзінде анау соғыстың қайнап тұрған кезеңінде 43-ші жылы сол кезеңдегі Қазақстан Компартиясының билігі мына айтысқа ерекше мән берген екен. 43-ші жылы бір жылдың өзінде Қазақстанның түкпір-түкпірінде 13 рет республикалық ақындар айтыс өткен екен. Желтоқсан айында Жыралыбы Жамбыл бастаған халық ақындары Алматыда кәдімгі Абай атындағы опера театрында үлкен кәдімгі аламан ақындар айтыс өткен. Онда жаңағы Қаныш Сәтбаев, мынау Күләш Байсейітова, Ғабит Мүсіреповтер бастаған, Мұхтар Әуезовтер бастаған алыптарымыздың барлығы сол айтыстың қазылар алқасында болып, сол айтысты ұйымдастырған екен. Енді бір кереметі, біздің Сераған сол соғыс жылдары қолына домбыра алып айтысқа шыққан екен.
Қарағандыда облыстық айтыс болды. Сол мені айтысқа қатысады деп жазып қойыпты. Айтыстың орнынан өлеңмен ашты. Арқада мен көрдім Қирабаев Серікті ақындардың тобына ол да шылбыр беріпті деген сөзім әлі есімде қалды. Ел ішінде қалған сөз. Тамаша. Енді қадірлі қонақтар, әңгімеміздің алғашқы осы бір бөлімін біз аяқтайық. Бір ғана сөзбен Серік Қирабаев. Серік Қирабаев біздің тарихымыз. Серік Қирабаев біздің ұлттық ұстазымыз. Алдан аға. Секен әдебиеттің, яғни біздің рухани өміріміздің ұйымдастырушысы. Жәке. Серік Қирабаев үлкен талант және ұстаз. Осы жерде әңгімемізге тағы бір дәлел ретінде экранға назар салыңыз. Елбасының марапатын көрейік. Серік Қирабаевқа деген. 28 жыл бойы мектеп оқулықтарына автор болып келе жатырмын мен. Мына президенттің маған жасап жүрген ерекше құрметінің бірі. Осы мектепте оқып жүріп, қазақ мектебінде мен сіздің оқулығыңызбен оқып едім. Сізді бір шалғой деп ойлаушы едім. Деп мен алғашқы танысқанда маған бір құрмет көрсеткені бар, мен ұстазым сияқтысыз деп. Мына сол осы күнге шейін сол құрметін үзбейді. Орта толсын, қадірлі ағайын, бұл Дара жол хабары. Біз Серік Қирабаев атамыздың Дара жолын саралап, атамыздың ғибратты әңгімесін тыңдап отырмыз. Қадірлі қонақтар, қош келіпсіздер. Бір отбасындағы екі академиктің бүкіл қазаққа осындай үлгі көрсетіп отырғандарыңыз жиі айтылады. Расында да Серік Қирабаевтың тылдағы өмірі жайлы білгіңіз келсе, әрине Әлия апайға микрофон ұсынамыз. Әлия апай, қош келіпсіз. Біз ерте үй болдық, ерте қосылдық. Заманның қиын кезі, мен елімнен ерте кеттім. Негізгі туып өскен жерім Жаңарқа болған. Мен 37 жылы әкем ұсталды да, негізінен айдауда болғандықтан мен үшін ең қымбатты, ең бүткіл бала шағалық қызықты өмірімді Шымкенттен көремін. Ел деген жақсы ғой, бірақ 37 жылдың қиыншылығы бізді жан жаққа таратып жіберді. Өзімнің туған апам детдомға кеткен, соның қайда екен осы уақытқа дейін мен білмеймін. Ал енді Серағаңа қосылғалы мен жастай бердім. Атам керемет, ақылды, жақсы адам екен. Сағынып әке деп өскен адам, сол кісіден соншалықты жылылық көрдім. Отасқандарыңызға қанша жыл болды? 67 жыл. 67 жыл кетті. Жақында ғана 85-ке толдыңыз, иә? Иә. Жас. Тіпті туған күндеріңіздің өзі жақын, 23 мен 25-ші наурыз. Анамыз, Әлена анасы, өте бісімдіқ керемет адам етті. 96-ға келіп қайтыс болды біздің қолымызда, 36 жыл бірге тұрды. Менің қолымда. Әуелдіна ұлы мен қызына барамын дейді, мені кіші қызын қимай қалқып өйтті. Сосын менің жайсыз емес екенінің көз жеткеннен кейін, мен Әлияның қасында болайын деп қалқып өйтті. Әлия апайымыздың ғылыммен айналысуына да сол кісінің бір көмегі тиген шығар. Отбасымыздың берекесі, отбасымыздың негізгі тірегі арамыздан біздің Нұр дейтін баламыз туды. Ерте босандым мен, 19-да балам болды. Сол 19-дағы бала аналардың бірінші немересі, менің жаңағы шешем айдауда жүрген оның бірінші немересі болды. Серағаңа қосылғаннан кейін оңын терісін оңға салған жоқпын, сол үйдің қызметшісі болдым. Шешем байдың қызы ғой, сағат 10-ға дейін тұрмайтын еді. Соның шайын қайнатып беріп, мен жұмысымды жасап, соны қатыс дейтін бір жолдасымыз, сен аспирантураға кет
аспирантура оқы деп қатысып кетті. Сосын ағам жаңағы сәрсенді айтты ғой, мен әйел болып балаға қатысым болған жоқ, шешем болып екеуі көмектеседі. Сыйын, шешеме жасаған сыйын өлілгенше қайтарам ба деп тұрсам. Сүйтіп отырып, Серік Қирабаев деп отырсыз ғой, қолыңызға салып, алақаныңызға салып, аялап. Сүйтіп аялап, сол сүйі. Қарап отырсам, Әлепай Сер ағамыз сіздің азат табиғатыңызға қиянат жасамаған екен. Да. Бұл Сер ағамыздың тағы бір феномені деуге болады. Әу баста келістіңіздер ме? Мен де ғылымның жолына түскім келеді. Ондай бізде де көбір болған жоқ. Жаңағы сәбиттер, мұқтарлар, жаңағы апамнан шай ішу үшін апалайды, жаңағы әбдіжәмелдер апалайды, мен ерте атандым. Сол ерте есейгендіктен мен ешбір қимылдап, е болмаса басқа бір артық әңгіме сөзге араласпадым. Менің жақсы енім Мәриям болды, сәбиттің әйелі. Күйеуін қалай күтетін еді, күйеуін керемет, енді ондай күйеу күтетін адам жоқ. Ғылымға келуіме де, менің еркін жүруіме де шерағаның мүмкіншілігі көп болды. Адал, қағаздан басқа шаруасы жоқ. Бәтінкесін бауын байлайды, қағазын жасайды, жұмысын жасайды, басқа да шаруасы болған жоқ. Бүткіл шаруа менің мойнымда болды. Ол шаруаны менің мойныма салған шешем. Сосын біздің үйдің столдың үстінде ең алдымен Серік тамақ ішпей, ешкім тамақ ішпейді. Ана соншалықты өздерінің орны бар. Мұны 90 жасқа келсе деп армандадым. Апырмай шешем 90-ға кетіп еді, осы қысына енді жетім өссе де, ағайындары болса да 90-ға келтірсек, балалар киімдерін жағы таза болса дейді, 90-ға келді, жолдастары көп болды. Мен сіздердің алдарыңызды бүгін отчет беріп отырым. Мен ағайыныма, еліме, оның үстіне атанама керемет ырзамын. Әсіресе атама Смайылға ырзамын. Сыраға, осындай азат әйелдің, ғалымға құштар әйелдің, сіз ерекше қадірлейтін қасиеті? Азаттық деген творчествода басталды. Аспирант болды, қызмет істеді. Сол кезде экспедицияға да барып жүрді. Сосын Мәскеуге көп жүрді. Ташкентте жүрді. Диссертация сол жақта жазды ғой, сол шетелде қорғатты ғой. Диссертация? Оның барлығына еркіндік бергеннен кейін, сосын сондағы орыс ғалымдары менің жақсы қарым-қатынасқа түсіп, біздің жолында ашып алды. Ал ашып алған жолға бүгін жасауға болмайды еш уақытта. Сөйтіп өзі аз жылдың ішінде мені қуып жетті де, сонымен болған академик болды. Бәсеке болған жоқ па? Бәсеке жоқ. Бәсеке жоқ. Өйткені екеуміздің ғылымымыз екі сала. Сосын Құдайға шүкір тұрмысымыз екеумізге де жетіп жатыр. Енді Сер ағаңды Серияға атандырған халық. Менің жеке түсінігімде. Ол 600-700 жазушының берген атақ емес. Өздеріңіз ойлаңыздар, не бір роман, не повес, не поэма жазбаған кісі болсы. Ал енді бүкіл жазушыны, атақты жазушыларды бастап, сынағана. Сынағанды кім жақсы көреді дейсіз? Сол сын арқылы өзі қоғамдық көзқарасты қалыптастырып, мемлекеттік дәрежеге дейін жеткізген үшін біздің мемлекет басшылары қатты бағалап, академияның толық мүшесі сайлап, академия жасады. Бұл таза оқысының өз еңбегі. Оқулығын оқып, өстік, рас. Бірақ көргім жоқ тірідей. Қашан көрем деп жүрген адаммын. Сәкен Сейфуллиннің 80 жылдығы ма Алматыда баяндаманы жасаған, онда аға Каспиде проректор. Сонда көзіміз ашылғандай болды. Сәкен кім? Сосын мынау жерді, азаматты сүйетін адам кім? Қалай екен? Бұл Қарағанды облысының азаматы емес. Жаңарқа меншіктен еді. Ол да дұрыс емес. Бұл кісі Қазақстанның халқының азаматы. Азаматты былай қарау керек деп өзім ойлаймын.
отбасымен бағалау керек. Бала тәрбиесімен. Ол бала қоғамға не жасап жатыр. Бұл жағынан да бұл шығады. Халықта сөз бар ғой, бүгінгі күн ертеңгі тарих дейтін. Мына Серағаңның замандасы жақсы сыйласы болған қазақ әдебиетінің биік бір тұлғасы Зейнолла Қабдолов дейтін академик ағамыз бар. Сол айтып еді маған, біздің ұлы Ғабең дейді. Өзіне дейінгі бес ұлы жазушыны шоңдар шоғыры деп түсіндіріп еді. Мен ойлайым, мына Серағаң сол алыптардың аяғын басып, ізін қуып келе жатқан, тәрбиесін көрген, сол көрген білгенін болашақ ұрпаққа жеткізе білген, қолынан келгенше солардан көрген ұлағатты тәрбиені халқымызға қадіріменен ретімен жеткізіп келе жатқан біздің асыл ағамыз. Ал енді жары жақсы болған адамның асығы әрдайым алшысынан тұрады. Біздің апамыз, Әли апамыз жаңа өз айтып өтті, ағамыздың асығын алшысынан тұруға бірден бір себепкер болған, бірден бір кірпішін қаласқан адам. Сондықтан бұл екі семьяның бақыты кез келген қазаққа, кез келген азаматтың дегенге үлгі болатын деп есептеймін. Осы жерде Серағаң мен Әли апамыз бүгінде аттан түскен жоқ. Өздеріңіз еңбек еткен университетте, Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетте әлі де дәріс оқисыздар. Бұл кәсібіңізге деген, мамандығыңызға деген махаббат па, әлде шәкірттерге әлде де береріңіз көп, шаршамай еңбек етіп атқаныңыздың дәлелі ма, қайдам? Ал енді бүгінгі хабарымызға зор үлес қосып, біздің командамыздың бір мүшесі болған Дихан, өзіңізге сөз берейін. Иә, мен Секеңнің нағыз шәкірттерінің бірімін ғой, енді мыңдаған шәкірті бар. Бірақ енді адам осында отырған азаматтардың бәрі де қанат қағып ауылдан шығады, белгілі бір ортаға түседі. Ол орта қадірлі ма, ол орта қандай болатын, адам өзі тағдырына байланысты ғой. Менің тағдырым сол 17 жасымнан бастап Секеңмен байланысты. Секең маған сабақ берген адам, кафедрамыздың меңгерушісі болды. Сонда қанша мұғалім, енді ол кезде ер азаматтар көп, ол азаматтардың барлығы да Секеңді аузынан тастамайды. Бізге айтқан кезде ауылда бір ақсақалды айтып отырады ғой, анау ақсақалдарың аталарың не дейді деген сияқты, Секең не дейді деп айтып отыратын. Секең мына Құдай бұйырған жасқа келді. Қазақ өзі 90 дегенде әдемі айтады, 90-да қарт бабаң дейді. Сол Секең сол Құдай бұйыртқан жасына келген кезде мен ойлаймын, Секең осы халыққа неге қадірлі деп, бұл еңбекпен келген қадір екен. Секең сөз бен істі бір жерден шыққан адам. Секең екі сөйлемейді, айтқан сөзін орындатады. Шәкірттен де сұрайтыны, әріптестен де сұрайтыны, айналадан да ағайыннан да сұрайтыны сол. Қылым бұл кісілерді, кәсіби, ғылыми орта, зиялылар ортасы, қазақтың корифейлері Мұхаңнан бастаған. Осы кісілердің бәрі де бұл кісілерге де бұйырған дүние. Бізге Секең бұйырса, Секеңге сол кісілер бұйырды. Сондықтан бір жаңағы ағаларымыз сабақтастықта айтып келе жатыр ғой, Құдайдың бір қазақтың бір үзілмеген арқауы, руханилықтың арқауы. Жаңағы мен айтқан Қабдолов ағамыздың тағы бір жақсы сөзі бар еді. Өз уақытын аямаған басқаның бақытын аялаған деген. Бұл екі кісіге сол лайық деп ойлаймын. Өздерін уақытын аяламай, алды міне 90-да өзі 85-те бүгінгі дейін аудиториядан шықпай балаларға тәрбие беру. Осы бұл қай жағынан алғанда адамшылық, адалдық, ұрпаққа тәрбие беру. Сонымен келе жатыр деп ойлаймын. Жаңасын отырмыз. Жаңа астанада, жаңа астананың енді қалыптасып дамуы енді 20 жылдығы өтіп жатыр. Басқа да үлкен-үлкен белестер болады ғой. Секеңдер Алматыда қалып қоймай, міне ақсақал жасында Астанаға келіп, Евразия ұлттық университетінде Әли апам келіп экология мен географияның мектебін қалыптастырды. Секең әдебиеттің осындағы дамуына, шәкірттердің ары қарай өсуіне ықпал етіп, жақсы үлкен жол ашып батасын беріп отырған жағдай бар. Сондықтан да университеттің атынан ризашылығымызды білдіргіміз келеді. Алматыда отырып, Абай атындағы ұлттық педагогикалық университетті қиып, өзінің қара шаңырағын жер шалғай демей Астанаға келіп, бүгін осында да шәкірт тәрбиелеп жатыр. Қандай тамаша. Әлемдік деңгейде үлкен
теоретичке конференция өткізіп қайттым. Біз Каспи, Евразия университет бөлмейміз. Қай жерде еңбек жасасақ, сол жердің шотын шатқылайым. Қазақтың өмірінде ойлаған ой жүзегі асып, осындай керемет ұмыт қалған заттарды халықтың есіне салып атырған, халықтың өсуін дәлелдеп жатқан ана тілі, қазақ тілі, қазақ бірігіп ел болудың қамы болсын. Бүгінгі хабарымызға дайындық барысында біз әрине көптеген бейнеқорды ашып қарадық, дайындалдық. Сол жерден көрген тағы бір қызықты сұхбаттарыңызды осы жерден көрсетейін. Ал осына олар өсетін ұлықтап, мектеп қабырғасынан ақ біздерді қазақ әдебиеті атты келі бастаудан сусындатқан Серік Қирабаев жөнінде не деуге болады? Бар болмысы кісілік пен кішіліктен жаралған, адалдық пен әділдікті ардың ісі деп білетін ағаның әр сөзін елікті тыңдағаннан басқа амал жоқ. Осы жерде қадірлі ағайын, әрине көрермендердің көбінің сұрағы Әли апай мен Сер ағаңның ұрпағын көрсек екен дейді. Немере, шөбере сүйдім екен деген сұрақ қалып отыр. Немереңіздің алды нешеде? Алды немеремнің 30-да. 40-та немерем. Ой, жаңылса беріңіз сөйтіп апа. Шөберем іште. Мен микрофон ұсынайын, осы жерде Санжар есімді немереңіз отыр. Неке келініңіз отыр мында. Санжардай, айна алайын. Ата туралы көп айтты. Біз немереміз, атамызды жақсы көреміз. Атамыз өте дана, өте әділ. Енді бәріміз мына отырған немере, анау Америкада немере, шөбере Америкада, немере Арменияда, бір немере Мәскеуде. Уф, бәрін шашып тастапсыз ғой дүниеге. Алматыда біз бәріміз атамызды, апамызды жақсы көреміз. Сол. Қос академиктің ұрпағысыз. Иә. Біз бәріміз Серік Қирабаевтың оқушысымыз деп айтып жатырмын. Ал сізге үйде қандай ойындар ойнатушы еді? Я болмаса, үйдегі сабақтар қандай болды? Ойындар болған жоқ, кітап. Біз енді атамыздың арқасында кітап оқыдық. Сәкен Сейфуллин, Мағжан Жұмабаевты білеміз. Сол енді қағаз жазу сол туралы енді. Бұл үйдің адамдарының қолынан қалам түспейді, алдынан ақ қағаз кетпейді. Соны түсіндік. Мен атын жақсы көрем, ол академик, жазушы болса да, ол біріншіден жақсы адам. Енді үйде ойымызды шахмат ойнадық, кітап оқыдық, ертегі бізге айтқан. Қандай ертегісі есіңде атаңның? Көп ертегі. Мен руым туралы. Солай ма? Атаңның жиі айтатын ақылы саған. Қандай ақыл айтады атың? Ассалаумағалейкімді кім айтады? Айтып жібер. Айта ғой. Ассалаумағалейкім. Өскенде кім боласың? Өскенде футболист. Қирабаев деген футболист. Рахмет айналайын, өркенің өссін. Неке Қирабаевтардың отбасына барып келдік. Қымбатты көрермендер, студияда отырған көрермендер, қымбатты телекөрермендер, бүгін Дара жол арасында да ерекше бір отбасында екі дара тұлғаның дәл осылай үйлесімділікпен 67 жыл ғұмыр кешіп келе жатқан дара тұлғалардың дара жолы болды. Ал өз басым бүгін тарихпен тілдескен. Мына Фариза Оңғарсынованың бір өлеңінде айтады ғой. Құрметтеңдер 20-шы ғасырды деп. 20-шы ғасыр ғана емес, 21-ші ғасырда да жалғасын тауып, әр қайсының
қадау-қадау орны бар қос академиктің бүгінгі ғибратты әңгімесіне сіздер де, мен де, сіздер де қымбатты көрермендер, куә болғандарыңыз бәріміз үшін мәртебе, өнеге. Сондықтан Сераға, сіздің жадыңызға, тарихқа қалдырып кеткен еңбегіңіздің алдында бас ием. Қалам тартпаған жазушысы жоқ деп бір қонағымыз айтып кетті жаңа осы жерде. Ал сіз сол еңбегіңізді бір ғана сөзбен ақтап та дәлелдеп те айтып кеттіңіз. Оларға керегі бір ғана дүние еді, жылы сөз керек еді деп айттыңыз. Бұл сіздің жүрегіңіздің дархандығы. Қазақтың көңіл деген бір ауыз сөзін қаншалықты терең ұғынатыныңыздың белгісі. Сіз филолог ретінде сөздің киесін білетін адамсыз. Ал Әлия апай географ ретінде жердің киесін түсінетін адамсыз. Сондықтан сіздің шаңырақты қазақтың сөзі мен қазақтың жеріне деген махаббаттың түйіскен отаны деуге әбден болады. Ордалы шаңырақ. Аман болыңыздар, жасай беріңіздер. Бас ием сізге. Айналай. Ғалым болу үшін мінез керек пе, білім ғана керек пе? Екеуі де керек. Серік ағам, зиялы адам деген кім? Зиялы адам деген адам өз рухани биік ұстайтын көпшіл адам. Сын өсіре ме, әлде өшіре ме? Екеуіне де керек. Сын ащы дәрі сияқты. Ішкенде жаныңа батады, ал ішіп жүрсең пайдалы. Досыңыз бар ма бүгінде? Дос көп. Адам өзі жақсы болса елдің бәрі дос. Академиктің шай құйғаны қалай екен? Оның қабілетін, талантын түсінгеннен кейін оған әйел деп отырып қалмасын деп өзім де көмектесіп жүрдім. Тамаша. Сізді соңғы рет не нәрсе қатты қуантты? Шөбірелерімнің көбейіп келеатқаны қуантты. 90 жас, Серік аға. Түрлі заманды бастан өткердіңіз. Кімді, нені сағынасыз бүгінде? Адам өткенді сағынады екен. Мені құрбыларымнан, құрдастарымнан қалған адам жоққа тән. Ал бірақ өмір өз қызығыменен ол да керек нәрсе. Қазір балаларға арналған оқулықтардың көбісі сынға ұшырап жатыр. Оқулық жазып отырып, ғалым нені ұмытпау керек? Балаларға арналған оқулықтың бүгінгі дәрежесі мені қанағаттандырмайды. Оқулықты балалар үшін жазу керек, балаларға білім беру үшін жазу керек. Оқулықты оқыған бала әрі білім алып, әрі тәрбие алуға тиісті. Осы сүрген өміріңізге ризасыз ба? Бақыттымды таптым деп айта аласыз ба? Ризамын, бақыттымын деп айта аламын. Қайта өмір сүретін болсаң істейсің десе, дәл осыны сұрап алған болар едім. Рахмет. Бұл академик Серік Қирабаевтың дара жолы болатын. Әркімнің өмірде өз жолы бар, ал оны дара ету өз қолдарыңызда. Бүгінше осы. Аман сау болыңыздар.